Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалому алейкум аға, ассалому алейкум құрметті көрермен. Бүгінгі талдайтын жаңағы біздің тақырыбымыз жаңағы елбасымыз Жаңғыру, ұлттық рухани жаңғыру, міндетті түрде. рухани жаңғыру дейді. Осы туралы біздің әңгімеміз болады. Ал тақсыр, сізге сөз. Армысыздар ағайындар, енді шынымен енді көптен қазір көп жақсылығын айттың ортасын дейді. Әрбір бір жақсылықты есті адам оның келетін пайда зиянын бәрін ажыратып барып осы бір сосын барып соған бір пікір пәтуа беру керек та. Ол да біздің енді бір міндетіміз. Осы ата жолының атынан қазір осы елбасымыздың рухани жаңғыруға байланысты қандай енді бір өзгерістер бар, қандай не бар? Халықтың енді қазір жазушыларымыз келсе жиналып алып енді халықтың бәрі қуанып жатыр деп жатыр ғой. Я одан халықтың атынан сөйлеп үйренген енді дұрыс қой, белгілі адамдар ғой. Белгілі адамдар, олар өздерінің жаңа көзқарасымен барады. Бірақ енді халықтың атынан сөйлегенмен де олар халықтың ішіндегі мұң мұқтажын халықтың арасында жүріп көрген жоқ. Өйткені олар енді араласатыны өзінің қатарлары, өздерінің жаңағы оқырмандары, қанша дегенмен енді білімді қауым ғой. Сол білімді қауымға қарап айтады, осы халық осындай деп. Ал енді айналып келгенде халықтың негізін құратын бұқара халық, оның арасында біздер жүрміз да. Себебі біздер мына аурумен де араласамыз, жындымен де араласамыз, саумен де араласамыз. Қазір бір айналып келгенде мына миы ауыратындардың бәрі, мейлі ол қандай бір дәрежеде болсын, осылардың бәрі өзі рухани өзінің бір несін ізденіп жүрген. Ал енді ми ауыратындар, яғни бас ауыратындар, оларда кімде кейін кімде ми болады, ми ойлану бір қабілеті болады, олардың басы ауырады. Мұны қандай жағдай болсын, мейлі халықтың мына жақсылығына да жаманшылығына да осылардың бәрін ойлайды. Ол осы уайымдайды, осы өйткені өзінің қоғам ғой, орта, біздің ортамыз қандай болады деп. Ал енді қазіргі ми ауырмайтындар олар кімдер? Олар мына жақсы, олар мал табар дейді, олар дүниені ғана ойлайды. Дүниені ойлан дегенде бұл жерде ми жұмыс істемейді. Ми өзі дүниеге өзі бұл жердегі барлық нәрсе енді адам көрген, естіген, білгенменен біліммен ғана не қылады да, ақыл бұл жерде жұмыс істемейді. Қазір көбісінде мына мал табарлар дейді, бұларда біліммен ойланады қауым. Яғни дүниеменен біз қалай тіршілік етеміз, дүниеміз таусылса қалай болады, осының бәрі есепке, қисапқа, осы жаңағы қисындауға ғана не қылады, бағынады да. Жалпы мынау саналыққа, ойшылдыққа келмейді. Енді қазір біздің елбасымыздың осы алты қадам халықтың рухани санасын жаңғырту дейді да. Осы енді осы алты қадамменен біз халқымыздың мінез құлқы түзеліп біз осындай бақытты өмірге жетеді екенбіз деп. Дұрыс енді, бірақ бұл елбасымыз айтты, мына тарихты жаңғырту, бұрынғы мұрағаттарды, осы біздің өзіміз қазақ халқын өзіміздің жаңағы осы ұлттық болмысымызды табу деген сияқты көп нәрселер айтылды да. Бірақ менді осы елбасының қанша жылдан бері бір жағынан кейдегі көп нәрселердің бәрін қолдап, көп кейбір мына рухани тұрғыдағы шешімдеріне үнемі сынаумен келдім да. Бұны енді бірақ қарсылық деп ойламау керек, бұны жанашырлық деп ойлау керек та. Бізде көбінесе оны қарсылық деп түсінеді да. Бұл жанашырлық деп ойлайды, өйткені ертең мынандай тарихта алдымызда тұрған ертең күніміз, осы тұрған көп осы халықтың ең бойлаушылары, қазір осы бақытты қалам дегеншілер өзінің қалай бақытты болатынын тауып білмей түсінбей тұрып осы бүкіл ұлттың, бүкіл халықты бақытты қылам деп әңгіме айтатындар қазір көбейіп кетті, әсіресе мына жақтары. Енді оған мынандай бір әңгіме айтуға болады да. Бір енді халқының бір әулие кісі болған екен, енді ол қайыпты қайдың жалпы тәмсілге рухани бір ненің бәрі ортақ дүние ғой. Сол кісінің енді өзінің баласы болған, сосын бір өте бір сәйгүлік аты болған екен да, керемет, сондай сұлу, сондай бір текті, ондай жылқы жоқ екен жалпы ол маңайында, ол елде. Соған қызыққан сол елдің патшасы соны шақырып алып айтты, сен мына жылқыңа не сұрасаң да мен соны берейін. Өйткені ол әулиеден ұрлай алмайды, оны тартып ала алмайды. Енді осындай бір енді халықтың алдында қалаулы кісі ғой, мен не сұрасаң да білейін, сен болса да кедейсің ғой деп. Сонда ол кісі айтқан екен, бұның құны жоқ депті. Құны жоқ, мен сізге қалай дүниеге айырбастаймын деп. Бұнда құн жоқ деп.
сөйтсе оны естіген ауылдың елдің қасындағы халық келіп айтады, сіз дейді қанша әулие болғансыз, сіз қателестіңіз, балаңыз бар, өзіңіздің кедейсіз, сіз ана дүниені алып неге бір жақсы қалған өміріңізде бақытты өмір сүрмедіңіз дейді. Сол кезде ол кісі айтты, сендер бұл жерде бақыт деген сен түсініп тұрғанда жоқсыңдар дейді да, сендер бүгінмен ойланып тұрсыңдар, шамалы сабыр сақтай дұрыс емес дейді, жоқ сіз қателестіңіз деп сол ауылдың үлкендері сөйтіп кетеді. Сөйтіп жүрген кезде сол жылқы жоғалып кетеді, өзінен өзі жоқ болып кетеді. Сонда тағы келеді, әне көрдіңіз ғой дейді, сіз енді бақытсыз дейді, сол сәйгі я дүниеңіз жоқ, я сәйгүлігіңіз жоқ, осындай қасіретке ұшырадыңдар, жоқ дейді, сендер тағы түсінбей тұрсыңдар дейді, мен жылқымның ана орны тұр дейді, мен үшін ол бар дейді, сендер әлі түсінбей тұрсыңдар дейді. Сонымен біраз уақыт өтеді, бір күні сол жылқы үлкен таудан ба бір жерден жабайы жылқыларды ертіп қайттан қорасына қайтып келеді. Сол кезде халық келіп кешірім сұрайды, сіз шынымен әулие екенсіз, біз қателескен екенбіз дейді, сіз емес біз қателесіппіз деп. Сонда айтады, жоқ дейді, сендер тағы дұрыс айтып тұрсыңдар, бұл сіз енді бақытсыз ғой, қаншамен жылқыңыз бар, байып қалдыңыз деп, жоқ бұл бақыт емес дейді, сендер тағы да қателесіп тұрсыңдар дейді. Сонымен бұлар не болды деп тағы кетеді. Бір уақыттарда бала енді сол келген жабайы жылқыларды үйретіп бас білдіріп жүріп, баласы аттан құлап аяғын шығарып алады, аяғын бүлдіріп алады. Сонда халық келіп тағы айтады, ой ойпырмай, сіз шынымен әулие екенсіз, бұл қандай бұл бақытсыздық, балаңыз аяғын бүлдіріп алды деп сөйтіп жаңағы қайғырып көңіл айтса, айтады, жоқ сендер тағы түсінбей тұрсың, қателесесіңдер дейді. Бұл қай бұл енді бақытсыздық емес дейді. Сонан шамалы уақыт өткен кезде елде бір соғыс басталып, елдің сол балдарының бәрін соғысқа ала бастайды. Сол кездегі мына елдің балдары соғысқа кетіп, бұның баласы соғысқа бармай қалды, аяғы жарамай қалды. Тағы деп айтады жаңағы сол үлкендер, ойпырмай, сіз бақытсыз, біздің балдарымыз соғысқа кетіп өлетін болды, сіздің балаңыз аман қалды десе, сонда тұрып айтқан екен деп, жоқ сендер қателесесіңдер, тағы да сендер қателесіпсіңдер, бұл бақыт емес деп. Бақыт деген не? Ол әр нәрсенің сендер ол сен қалған өмірлерің сендер жүріп көргендесің, бұл деген тұрған өмірдің жолы ғой, сендер бүгінмен ғана өтіңдер, алдаңда қандай жол тұрған қандай білесіңдер, қайдан білесіңдер. Бақыт деген сол жолдың ең соңына дейін жетуменен өлшенеді деп. Сондықтан енді біз қазір жолдан өтуменен, сол жетумен осы қиямет туралы, қазір адамзаттың қалай бақытты болатынын оны пайғамбарымыз айтып кеткен, әулиелер даналардың бәрі айтып кеткен да, өйткені оның бәрі олар кезінде соны Құдай өзі көрсеткен. Мысалы маған Құдай осы 80-ші жылда не болатынымды, осындай бір болашағымды көрсетті да, Құдай көрсетті. Яғни мен өзімнің бақытым туралы болжайлам, мен өзім бақытым туралы болжай алғаннан кейін Алла тағала енді маған сол елдің басындағы мына қайғы қасірет я бір жақсылықтарды онда көрсетеді. Мен тек сол көрсеткен, Құдайдың көрсеткенімен ғана мен осындай жаңа сол елбасының кейбір сөздерін сынап жүргенім, жұртқа осындай бір неғып жүргенім, сол алланың маған білдірмегенін ғана. Бірақ шындығында келгенде мен халықтың қалай бақытты болатынына мен жоба да жоспар да жасай алмаймын. Себебі неге? Бұның бәрі құранда тұр, сендердің әрбіреулеріңе жол жоба көрсетемін дейді. Міне қазір осыдан жол жоба көрсетемін дегенде бұл деген ақыретке көпір салу. Яғни әр адам өзі мына дінде бар сират көпір дейді. Сират көпір деген өте бір қылдай, сендер түйе иненің көзінен өткенше сендер ұшмаққа кіре алмайсыңдар. Біздің әжелеріміз бар еді, осы сен мені ұшаққа шығарасың ба деп. Сондықтан болашағын, мына жанның мәңгілік жанды болашағын әр адам өзі жасайды, өзі тылсыммен ақыретпен араға көпір салады. Соны қазақта айтқан, өлі риза болмай тірі байымас дейді. Біздің әке шешеміз, ата анамыздың ризалығынсыз біз ешқашан да бақытты бола алмаймыз. Сондықтан бұл бақыт деген ұғымды алып бара мына білімге сыйғызып, бір екі ауыз сыйға сызып сендер осындай бақытты қыламын деген ол үшін негізі ақымақтық та. Себебі оның қандай? Ібілістің уәдесі бар Алланың алдында. Мен сендердің деген тура мен деген осы адамдардың деген осы бақыттылыққа соған сапар шеккен, Құдайға қарай жақындаған адамдардың мен жолында отырып аламын деген, мендерің құлдарыңды. Сосын олардың ішінде санаулы ғана өзіңе қарай өтеді деген құлың болады, қалғандарың бәрін мен адып тозақпен толтырамын деген ібілістің уәдесі бар бұлында. Енді қандай сен мүмкін дана бол, сен әулие бол, әулиелердің өзі сират көпірінен құлап қалған, бәрібір сол сенің сол жеткен білімің, сенің сол жеткен меңгерген ілімің, сенің сол жеткен қасиетіңмен сол өзіңе қарсы қояды ібіліс, мінекей міндетті түрде сенің аяғыңнан шығарады мінекей. Осындай
Осындай шалудың енді бір дешін өткен біз Абай атамыз енді. Мысалы Абай атамыздың өзі осы халықтың бәрін бақытты болудың жолын көрсетпеген. Мұны қазақ халқы. Қазақ халқының бір тек мына мінезіндегі ерекшеліктерін, қателіктерін көрсеткенде Абай атамыз тек қана өзінің ғана өзінің бақытына ғана көпір салған атылысыменен көрді аға. Сол біз тек Абайдың сол үлгісін ғана аламыз да, бірақ біз әрбір қайсымыз жеке жеке өткен біздің әр қайсымыздың тағдырымызда тұрған қарсылықтар бар, біздің тағдырымызда тұрған қарғыс, атабан ауысып келе жатқан қарғыс жүктер бар, соларды меңгеру арқылы біз ерекшелігіміз бар. Сондықтан бұның енді бізге берген атаулардың меңгеріп келген құдайлық жоба бар да. Егер сол құдайлық жобаны, ортақ жобаны ұстамайтын болсақ, біз ғана білімменен мен сендерді рухани сені жаңғыртамын да сендердің бәрін бақытты қыламын, мынаны істеген былай деген осының бәрі айналып келгенде біздің ібілістің қақпанына апарып түсіреді да. Бұны жерде елбасымыздың мынау дүниетау ішіндегі осы халықтың мына шаруашылығын өркендетудегі үлкен еңбегін ешкім оны жоққа сала алмайды, тарихта оны қалды. Бірақ енді осы жағдайда мына халықтың рухани өзінің әрқайсысын жеке жеке өзінің ақылмен жол табатын жолдарын бәрін елбасымыздың осы Еуропаның салтына еліктеп соның бәрін мына тартып алғаны ол елбасшылардың ол ақиқат. Оны қазір бүгін біз айтып қазір түзетпесек ертең осының мына біздің ұрпақтарымыз бетімізге түкіреді. Ол келіп жатқан біздің халықтың қасында ол қайғы қасірет. Ертең бәріміз моламыз деп тілейді да. Бастар өткен қазіргі осы асылып жатқан осындай халықтың бәрі бір сырттан қарағанда бәрі керемет бір осы дүние қызығымен жүрген сияқты. Заманауи. Иә, заманауи техниканы қосып бірақ айналып келгенде шыныменен мына рухани ояна бастағандар өздігінен осылардың бәрі мына дәрігерлердің алдына барып емдей алмай жүр, өздерінің бір сұрақтарына жауап таба алмай жүр. Халық қазір бір үлкен бір ай адам күн арақ ішіп бір таңертең өзі бір бас жазамын деп осы бір мастар не қылатын жағдай болады ғой бір екі ортада. Иә, сен мас емессің арақ ішкен, иә сау емессің, соны бір жол іздейтін. Дәл сондай қазір біз уақытта тұрмыз қазір міне осы кезең. Осы кезеңді енді оны елбасымыз байқап отыр. Осындай халықтың осындай жағдайға түскен рухани ізденіп басқан сол кездерде осындай мына жолдауды салып жатқан дәл кезде, бірақ бұл жерде кешегі сол жатқан мына жазушылардың өздері қарап отырсаң халықтың енді екі күні бар, ол жете саналық. Осы арқылы ғана біз енді алламен жалғанамыз. Яғни алла дегенді біз ойлаймыз бір бөлек бір жаратылыс деп түсіндіреді да мына масқапшылар бәрі. Осының бәрі дұрыс емес. Алла дегеннің өзі соның сендер аллаға тән боласың деп біздің осы әуелі әмбелеріміз, даналарымыздың осылардың бәрі тұтастай неғылған кезде бір болып саналады да, алланың бірі жаратқан өзіне алланың ішіне кіреді. Алла, иә, алланың ішіне кіреді. Сол алла мен сендерді адамдар өзінің орынбасары жараттым деген, яғни ол бірді жаратқан. Яғни бір қуатқа, бір адамдыққа біз соны не қылуымыз керек. Бәріміз бір адам болуымыз керек та. Айтқанда біз тұтастай алғанда бүкіл әлем біз адамбыз. Адам болуымыз, яғни клетка деген сол да. Сол адамдық жүйеге біз қосылуымыз керек та. Сол жүйені міне бір деп атайды. Біз енді оны бір алла дейміз де ойлаймыз енді бір бөлекше бір жаратысқанбыз. Сондықтан енді қазіргі біздің мына дінімізде дұрыс айту ұятты бүкіл үйретіп жатқанмен де айналып келгенде осы дейді енді ханафи ғана осы тылсымға көпір салған дейді да. Иман ағзам ханафи ол тылсымға осы арқылы өзін берген аман арқылы өзіне ғана көпір салған. Ол бәрімізге осы бүкіл жаңағы адамзатқа осы исламға көпір салып кеткен ақымақты әр адам өзіне тылсымға көпір салу керек. Соны сол көпірін соны әлбәрайымыз атамыз айтқан кім тұлға болып есептеледі деген. Сөйтіп сұраған кезде айтты өзінің салған көпірін екі рет бұзып қайта салған адам тұлға болады депті. Сонда шәкірт тұрып айтты мен түсінбедім бұл қалай дегенде сонда оны осы мына ақыреттің жайын түсіндірген екен де ол ақыретке біз әрқайсысын бөлек бөлек осы жол жауып алып көпір саламыз. Соның қателігін өзінің екі кезеңмен өтуіміз керек. Соны сол үшіншіде біз сол өзіміз толық жалған аламыз. Сонда ер кезегі ішке дейін деген қазақтың нақылы шығады. Енді қазір осы елбасымыздың жалған рухани жаңғыруының біздің ұлтымыздың бәрін бір керемет пе бір жаңғырып кетуі деген санасы өзгеріп кетуі деген осының бәрі ақымақтық. Осыны жазушылар айту керек еді да.
жан дегеніне, рух дегеніне қарап отырсаң, сана деген дегеніне. Сана дегеніне, сана деген ұғымды, оның кілті деген діл ғой тұрған. Ал санаға не кіреді айтыңыз? Санаға деген адамның мына сана деген ақылдың өзі алты, ақыл алтыда ой жетті дейді да. Ақыл мен ойдың тоқсатының ең соңғы нәтижесі. Мына қазіргі кезде біз енді ақыл қаяқтан туады? Ақыл мына біздің көрген, істеген тәжірибемізден туады. Сол тәжірибемізді білімге айналдырып, сол білімменен тәжірибеміз тоқсан ақыл туады. Мінекей. Біз ақылды біз енді біз өндіре алмаймыз. Ақылды біз өмірден алған тәжірибеден ата-бабаларымыз сөйтіп сол ақылмен келе жатырмыз да. Бізге Алланың берген ақылменен біздің өзім жаратылыстан осы адамның мен дейді құдайлық сипат сол ақылдың ол тұрған несі, яғни ол ақыл қайын, бұл махаббаттан пайда болады. Сол махаббаттың дәні бізде мен деп аталады. Әр соны Құранда айтқан Мұхаммед оларға айт, сен мен сендердің іштеріңде өмір бақи жүрдім ғой, сонда да түсінбейсіңдер ме? Сонда да түсінбейсіңдер, яғни ақыл адам түсіну қабілеті ғой. Сонда Мұхаммед деген біздің түсіну қабілетіміз. Сонда ол бастан бізде жаратылыстан бар жардың нұры деп атаған оны. Біз сол ақылды біз көбейтуіміз керек, соны өндіруіміз керек. Сана деген енді қалай көбейтеміз? Сананы қалай? Оған көбейту деген әуелі мына бес жалған дейді. Біз бес сезімдік қуатты меңгеруіміз керек. Қазіргі біздің көбіміз бәріміз осы бес сезімдік немен өмір сүреміз де дүниенің жалғандықпен. Енді сол жалғандықпенен мынау ақыретпен арасына біз енді көпір саламыз соны жеті арқылы. Жеті деген өткенде айтып кеттік, онда иман қалыптасады. Бар ақылдың негізі ұяттан тұрады да. Өйткені күн қызарып шығатта қайтан қызарып батады, сол қызыл ең ұзын қуаттың ұзындығы бәрін тасымалдаушы, яғни ұялған адамның өз беті қызарып керек қой, бұрын қызаратын еді, қазір қыздарымызда болатын еді, қазір енді бесінде қызыл бар әйел таба алмайсың, осы ұяттан басталады да. Егер де ұят болмаған жерде біз сол бес жалғанды да біз осы ұятты меңгеруіміз керек, ұяттың екенін түсінуіміз керек. Олар деген жаңағы шашын жүрілетіп жүрген біздің қарындастарымыз, олар кінәлі емес деп ойлаймын мен, өйткені оларды үйретпеген, оларға қазір норма олай жүру. Енді кінәлі емес деп дұрыс қой, енді біз айтамыз ғой, бірақ ұят не қандай екенін білмейді. Енді қарасаңыз соның енді кейбірін қазақта бар ғой, жаманнан жақсы туады адам, айтқан анықсыз жақсыдан жаман туады адам, бір үзім нанға алғысы деген. Енді жоқ, бұл сол осы түсініксіз болып отыр. Себебі түсініксіз болып отқан себебі біз енді не істейміз, ана барлығын осы біліммен беру керек, бұған көрсету керек, бәрін айтқан. Біз ана осы қазір білімді ақыл қылып алғанбыз. Айналып келген кезде бір адамдық деген өзі оянатын бір қасиет қой. Біз соған сол білімді бере алмай жүрміз де әр балаға. Мейлі ол анау әкесі бұның алқаш болсын, бүгін емес қарасаң солардың неге жетімдерден кейде қарап отырсаң бір керемет азаматтар шығып жатыр өмірді көріп. Соларға кім үйретеді оның бәрін? Ол неге? Ол ана адамның ішкі, мінекей қазір елбасымыздың айтқан рухани жаңғыру дегенде әр адам өз рухани жаңғыратын өзінің бір кезеңі болады, соны мүшелдеген. Өйткені оны қалай айтқан мен дейді, баланың өзін туғанмен дейді, мінезін туған жоқпыз дейді, шешем сөйдеп айтады. Мен сендердің мінезін туған жоқпын дейді. Яғни өткен тақырыпқа қайтып келе жатыр ғой деймін, мінезді өзгерту. Сол енді рухани жаңғыру деген сол ғой. Әр адамның өзінде, мінезінде тұрған өзінің бір құдайлық болмысы болады. Соны ояту керек. Біз қазір осы ұлттық тәрбиемізді абай атамыз кәдімгі қолмен қойғандай айтып кеткенде, әр адам өзін рухани қалай жаңғырта алады, ол абай менен шәкәрім атамызда тұр. Мынау абай атамыз жалпы бүкіл мынау жасы болсын, үлкені болсын, ол жасына қарамай барлық халыққа біріне отын. Шәкәрім атамыз енді осы ішкі мына жан күйін ашқан. Жанды қалай тәрбиелеу, қалай көбейтеді, ұждан дейді. Енді сана деген ұжданмен, мәңгілік жанмен байланысты. Сондықтан бұл жерде бізде қазір сол мына сананың кілті, ол енді кілті болсын латын тілмен, біз үш тілменен, ғылымменен, ғылымның не екенін кешегі қозған үш жазушымыз түсіндіре алмады. Олардың өзі ғылымды білмейтін, сананың жетен не екенін білмейтін көрініп тұр. Бұл кәдімгі ол кезде елбасымыз сол кісі сынап қатесін түземесе, қолтыр елбасымыз оның бір өзі болсын бәрін халықты түзейді екен, сіздікі дұрыс деруімен болмайды ғой, оны дұрыс қой, сынау үшін шақырды. Мен тек қоштаңдар деп айтып отқан жоқ қой, айтыңдар деп отыр, халықтың пікірін айтыңдар деп отырмын. Жиырма бесінші жылға шейін енді қара, енді сол жазушыларымыз қазір
маған Алла Тағаладан сол үкім келіп, ата жолының болса Абай шәкәрімнің, мен қазір 15 жылдан асып кетті жазыватқан кітап қылып. Талайдың алдында мен мысалы Мұхтар Шахановтың кезінде осы Дулат Исабековтің жеке өзім жолыққан, Дулат Исабеков. Сол кезде тұрып мен қолымдағы жазбамды беріп, неге сабақ береді екен мына өнер несінде. Соны есіктің алдынан ұстап алдым, таңытпай аңдып жүріп. Ұстап алдым, қолына қағазым, сіз елбасымен жолығып жүр екенсіз, сіз кездессеңіз, халықтың болашақта мынандай қай қасірет күтіп тұр. Біз үлкен, біз қияметке келе жатырмыз. Соны сіз түсіндіріп айтыңыз, соны жаздырып жатыр. Енді сіз өзің оқыңыз дегенде, маған айтты, мен оқуға қолым тимейді айналайын деді. Мынауыңды мен пойызда оқымасам деді да қойды. Көрдіңіз ба, талай алдына менің бір шәкірттерім бар, алдына қағазды апарған кезде қуып жіберді, айқайлапты. Құранды мен өзім де сендерден жақсы білемін деп. Енді осындай Мұхтар Шахановпен де мен не болдым, осы мына отырған газет, бүкіл нелердің ана тілін бәрін кезінде біз соны 5-6-7 жылдай араладық, қолымызды қағазды тарады. Оқыңдаршы деп, өйткені бізде кітап шығаруға мүмкіндік болған жоқ, қаражатымыз болған жоқ. Енді келіп айналып келіп, қазір рух дегеніне, сана дегеніне, иман дегеніне, сенім дегенде, бұның жандық өлшемдерін бүкіл әлемде жоқ. Біз Құранмен қалай жалғануды жазып, соны енді орыстар соны қазір күтіп отыр. Орыстар біледі бұны. Бұның кезінде қазір енді хабар келіп отыр. Мына Америка, Қытай халықтарындағы жалпы мына шетелдегі ғалымдар дейді, бұрын дейді қазақта бір керемет бір құбылыс басталып еді, солар неге басылып қалды деп олар күтіп отыр дейді. Міне сондай хабар келді.